жалпы бұл жақсы орта болайын деп отыр. Былай қарасаң, көпшіліктің спортпен айналысатын. Енді жүгіруге де болады, велосипед тебуге де болады. Жалпы былай қараған уақытта жасы үлкенде, жасы кішіде бәрі де осы жерге келетін орта ғой, қаланың. Былай қарасаң ортасы, оның үстіне жаңағы айтып отқан жастарына қарамастан қысы жазы осы жерде спортпен, дене шынықтырумен жалпы айналысуға толық мүмкіншілік беретін орта ғой. Сол себептен біз оны әлде де дамытуымыз керек. Жаңағы мына жұмыстарды ана үшінші жолақ жасап жатсыңдар ғой. Анау біреу жүргізушілерге, біреу велосипедпен айналысатындар, үшінші жаңағы жаяу жүретін, әсіресе мына кішкентай балалармен жүретін, сосын ана скандинавский ходьба деп жатсыңдар ғой, сонымен айналысатын адамдарға толық мүмкіншілік жасауымыз керек. Яғни бұл жерде жасы үлкені болсын, жасы кішісі болсын, спортпен былай кәсіби түрде айналысатыны болсын, я болмаса тек денсаулығын күтіп жүрген адамдар болса, тіпті жаяу жүретін адамдар болса да таза жүртам дегендер бәрінде жағдай жасауымыз керек. Жарық өткізіп болдық, суару мәселесін шештік. Енді мына жерге тағы бір орта саламыз, нені айтып отқан адамдар жиналатын, кешкі мезгілде демалатын жер.